Қадыр Мырзаәлінің көркемдік әлемі, қазақ болмысы, ұлт руханияты. Оралда осындай атаумен мемлекеттік сыйлықтың иегері ақын Қадыр Мырзаәлінің шығармашылығын насихаттауға бағытталған «Қадыр қазына» жобасы аясында республикалық ғылыми-теориялық конференция өтті. Жиынға қатысушылар ақынның қазақ әдебиетіне қосқан үлесі мен әдеби мұрасын дәріптеу мақсатындағы шаралар мен жоспарлар ой-пікірлерімен бөлісті. Қадыр қазына жобасы Қадыр Мырзаәлінің шығармашылығын насихаттауға бағытталған. Өткен жылы қолға алынған жоба аясында мәдени әдеби бағыттағы байқаулар өткізіліп, ақын туралы деректі фильмде көрерменге жол тартқан болатын. Бүгінде жоспарға республикалық ғылыми-теориялық конференция қосылып отыр. Іс-шара алдымен зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен халық жазушысы Қадыр Мырзаәлінің ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімімен басталды. Бұл жиында ақынның сөзіне жазылған екі әннің тұсауы кесілді. Мемлекеттік сыйлықтың иегері Қадыр Мырзаәлі көп оқылатын әрі заманының заңғар ақыны. Оның шығармаларында тапқырлық пен еңбекқорлық, қабілет пен талант бір-бірін толықтырып тұрады. 40 жыл бұрын жазылған өлеңдері мен әндері әлі күнге дейін жұрттың аузынан түспеген. Абайдың әр сөзі даналық десе, Қадырдың көптеген сөздері мақалға айналып кетті дейді. Конференцияға арнайы келген Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері публицист Қайнар Олжай. Сондықтан Қадыр оқулары ұрпақ тәрбиесіне қажет. Ақындар көп, бәрі жақсы, бәрі мықты, бірақ Қадыр біреу. Қадырдың тереңдігі, Қадырдың тапқырлығы, Қадырдың еңбекқорлығы, Қадырдың таланты, Қадырдың білімі, осының барлығы. Біреулерде талант болады, бірақ жалқаулау болады. Енді біреулер еңбекқор болады, бірақ таппайды. Қадырды оқу керек, Қадырды оқыған адам ең алдымен шаршағанын ұмытасың. Өмірге құштарлық оянады. Қадырды оқыған адам бойына білім пайда болады. Конференция жұмысында Қадыр Мырзаәлінің шығармашылығын дәріптеумен қоса торқалы тойдың жоспары да айтылды. Келер жылы Қадыр ақының туғанына 90 жыл толады. Қадыр орталығының ұжымы дайындық жұмыстарын қазірден пысықтауда. Айта кетсек, басқосуға жиналғандар Қадыр сарайдың көрме залында дайындалған заманының заңғары көрмесін тамашалап, нағыз қазақ, аңыз қазақ қорытынды кешінің куәсі болды. Айым Сүлейменова, Алик Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.